Қазақ радиосында басты тақырып. Ассалаумағалейкум, құрметті радио тыңдаушы ағайын. Қазақ радиосының тікелей эфирінде басты тақырып хабары, микрофон алдында журналист Азамат Жомартұлы. Жақында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өткен болатын. Жиын қорытындысы бойынша ел президенті бірқатар ведомство басшыларына нақты тапсырмалар берді. Сондай-ақ соңғы бір апта көлемінде ауа райының қолайсыздығына байланысты республикалық және қала мен ауыл аралық біршама жолдарда көлік қозғалысына уақытша шектеу қойылды. Тіпті елорданың өзінде мектеп оқушылары үшін сабақ тоқтатылды. Біз бүгінгі хабарымызда осы және өзге де сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Осыған байланысты студиямызға Нұр-Сұлтан қаласының әкімі Алтай Көлгінов арнайы келіп отыр. Ендеше Алтай Сидырұлы, Қара шаңырақ Қазақ радиосына қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Құрметті радио тыңдаушы ағайын, біз тікелей эфирде екенімізді естеріңізге саламыз. Егер біздің көтеріп отырған тақырыбымызға байланысты қоятын сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланысымыз 75 72 75, ал Нұр-Сұлтан қаласының коды 8 717 2. Алтай Сидырұлы, жалпы қазір қаланы қардан тазалау жұмыстарына өзіңіздің көңіліңіз тола ма? Біріншіден, қазіргі уақытта табиғат тосын мінез көрсетіп, сынап отыр бізді қатты. Өздеріңіз көргендей, 3-4 күн жел соғып, борандатып, қар жауып, енді басылған бойда бір күннен кейін екінші боран соқты. Екінші боран біріншіден де күшті болды. Егер біріншісінде жел соққанда 25 метр секундына болатын болса, кешегісі 28-30 метр секундына дейін жетті. Сондықтан қалаға кіреберіс, шығаберіс тас жолдардың барлығы жабылды. Ол біріншіден қар жолдың бәрін жауып тастады. Көшеде қалған азаматтардың бәрін біздің төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері, полиция, біз ұлттық гвардияның көмегіне жүгіндік, әскерилердің көмегіне жүгіндік. Солардың бәрін қаладан шыға берісерде 15-30 шақырымға дейін барып, сол жердегі тұрып қалған азаматтардың бәрін қалаға алып келді. Ол 1020 адамды құтқарды осы күндер. Соның ішіндегі 7 жүкті әйел, 46 бала, қалған ересек азаматтар. Енді үлкен жұмыс атқарылды. Біріншіден азаматтарымыз құтқарып қалдық. Сонымен бірге әрине салмақ түсіріп жатыр. Біздің коммуналдық мекемелерге күндіз-түні жұмыс атқарып жатырмыз. 6 полигонның 2-еуі қарға толды, лық толды. Бүгінгі жинаған қарды борандатып қайтадан жаяу жүргіншілердің тротуарлардың бәрін, аулалардың бәрін қарға толтырып тастады. Бірақ енді оған біз қар аспанды бұлтқа төндірмей, оны ешқандай паника жасаудың қажеті жоқ, шамалы сабыр ету керек. Біз күшіміз жетеді, бірақ уақыт керек. Қазір тазалаймыз. Алдағы уақытта қазір негізгі мәселе үлкен жолдарды тез арада мына бораннан бәрін қар жауып тастаған жерлерін бәрін ашу керек. Көргеніңіздей қаланың кейбір көшелерін, әсіресе аэропортқа баратын айналма жолдардың барлығын 2-3 метр қар жауып тастады. Ол жеңіл көлік түгілі үлкен көліктер де тұрып қалды. Қанша техника жұмылдырып жатыр қазір? Қазір уақытта 1200 техника жұмылдырды. Жеке меншік азаматтардың да техникасын алдық. 1700-ге жуық адамдар жұмылдырды. Ал бірақ мына боран соғып жол жабылып қалғалы бері бізге жұмысшыларымыз мынау іргелес жатқан аудандардан келетін еді, олардың біршамасы келе алмай қалды. Себебі жол жабық. Соған енді оған қарамай біз ары қарай да жұмыс атқарып жатырмыз. Негізгі қазір осы бүгін ертең жолдағы жолды қысып тұрған тынысын кеңейтуіміз керек, қарлардың бәрін шығаруымыз керек күндіз-түні. Сонымен бірге одан кейін аулаларға кіреміз, аулаларға. Соған біз бар күшіміз салуымыз қажет. Сондай-ақ тұрғындардан көп түсіп жатқан шағымдардың бірі аулалардағы қарлар, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой. Енді олар қауіптенеді, ертең мысалға уақытылы тазаланбаса, ертең су алу қаупі болуы мүмкін көктемде. Сосын КСК-ның мәселесі, өзіңіз білесіз, мысалға ай сайын коммуналдық төлемей оларға ақша төлейді тұрғындар. Солар мысалға жұмылдырылып осыған қарды тазалауға атсалысса дейді. Бұған мысалға кім жауапты жалпы? КСК өзінің территориясын өзі жауапты. Қалғанын тиісті мекемелер бар. Мысалға негізгі акиматтың мекемесі ол Астана тазалық, ол негізгі күре тамыр жолдарды тазалайды. Ал одан бөлек 60 жеке меншік компаниялар бар. Олар өзіне міндеттеме алған. Олардың бәрін жұмылдырып, қазір жұмысқа кірістіріп жатырмыз. Оған қосымша біз де көмектесіп жатырмыз. Көмектесіп, қосымша жеке меншік жол компаниялар бар, құрылыс компанияларының қазір біз техникасын алып отырмыз. Автогрейдері бар, қарды тиейтін көліктер бар, фронтальный погрузчик дейтін, сосын самосвалдар бар, соның бәрін жұмылдырып. Енді бұл көптен бері болмаған қар екен. Қазір гидромет айтқандай, біз осы биыл 2020 жыл қаңтарда 50 миллиметр қар жауса, өткен жылы 10 миллиметр болған екен қаңтар айында, яғни 5 есе көп. Ал норма 16 миллиметр, яғни шамадан 3 есе артық болып отыр. Ол қар бір
оның үстіне боран соғып салмақ салуда, оны біз мойындауымыз керек. Көшелерде қар көп. Әрине. Ол бірақ оны тазалаймыз, уақыт керек қазір. Тазалап, жұмыла көтерген жүк жеңілдейді. Қазір бізге волонтерлар жақсы көмектесіп жатыр, жастар жақсы көмектесіп жатыр. Осы елге танымал белгілі азаматтар челлендж жүріп жатыр. Ол біздің қоғамның жаңа бір-біріне жанашырлығын көрсетеді. Сондықтан біз өте үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Біздің Тұрсынбек Қабатов жақсы жұмысты бастап берді. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының біз біргеміз, волонтерлар жылына деген, әсіресе мынау әлеуметтік саладан осал азаматтарға, біздің ардагерлерімізге, сол балалар үйлеріне барып, біздің жастарымыз, спортшыларымыз, басқа да белсенділер, мысалы үшін осы журналистер де соған қосылып жатыр. Мекеме басшылары да, ұжымдар бәрі қосылып жатыр, ол бізді қуантады. Ал біз өз жұмысымызды атқарамыз, жасаймыз, шамалы сабыр ету керек. Алтай Сейдірұлы, енді осы орайда бізге хабарласып үлгерген тыңдарманымыз бар екен, әуе толқынына қоссақ. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба, ассаламу алейкум. Иә, өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Есімім Қуаныш болады, Астана қаласының тұрғынымын. Алтай Көлгінов мырза, сізді Қазақ радиосында естіп отқанымызға қуаныштымыз. Менде бұл осы қардың осы көбірек жауына байланысты бір өзімнің ойында жүрген ұсыныс бар еді, соны жеткізсем деп хабарласып отырмын. Жалпы көп шетелде дамыған мемлекеттерде әрбір қаланың осындай қар көп жауған моменттерде сол бір органның, болмаса мектептің, болмаса бір магазиннің соларға бір міндеттеме ретінде, тек осындай көп қар жауған кезде солардың өзінің территориясын, соның алдындағы жолдарды тазалауға міндеттейтін сондай жобаны бізге енгізу керек сияқты. Тек қана ол акиматқа, болмаса КСК-ға қарап отырғаннан гөрі бір жағынан сенбілік сияқты, бір жағынан өзінің ауласын тазалайды, өзінің жолын тазалайды деген сияқты. Бұл көп шетелдерде осы жоба бар, оның өнімділігі өте жоғары. Қар жауған күні, көп жауған күні әсіресе өзінің территориясындағы жолды, мысалға қазмедиа орталығы ма, болмаса басқа Қазақстан темір жол аумағы ма, соның алдында жолды тазалап өтеді жұмысшылары. Ол бәріне ыңғайлы, және бұл ұсыныс ретінде осы жобаны қолға алса деген өтініш бар. Және де екінші бір ұсыныс, ол кішкентай мысалға тракторлардың қазір бір ноу-хау емес, ол кәдімгі көп елде қолданылатын, осындай қар көп жауатын елдерде өткенде интернеттен қарап отырып қарадым. Кішкентай тракторда алдында қар күрейтіні бар, КамАЗды артқа қарай жүргізіп емес, біздегі сияқты техника емес, ауыр емес, ондай күрделі емес, алдыға қарай жүргізеді, қарды КамАЗдың үстіне сол моментте салып отырады. Өте ыңғайлы, уақыт алмайды және тез. Сондай мүмкін техникалар басқа жақтан іздеудің қажеті жоқ, жасап шығаруға да болатын сияқты деп менің ұсынысым. Рахмет ұсыныстарыңызға. Үлкен рахмет. Тыңдарманымызға біріншіден өте жақсы ұсынысты айтып отыр. Әрине ол әлемдік тәжірибе, бірақ бізде де абаттандыру ережелері бар. Абаттандыру ережелеріне сәйкес жеке меншік иелері, егер ұжымдар болатын болса, өзіне жаңағы тиесілі территориясын тазалауға міндетті. Егер ол тазамаса, біз ол әкімшілік кодекске сәйкес жауапқа тартамыз. Бәрін енді біз таяқпен айтқаннан гөрі түсіндірме жұмыстарын жүріп жатырмыз. Бірқатар мекемелерді біз айыппұл салдық. Ол КСК өзінің жаңағы алмағын тазалау керек. Бірақ кейбірге өкінішке орай кейбір КСК-лардың жаңағы өзіне алған міндеттемесін орындамай отыр. Ол бар, иә, соны тиісті біз жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Екінші ұсыныс бойынша. Екінші ұсыныс бойынша ол да жақсы ұсыныс екен, бірақ қазір енді техника дамыған заман ғой. Біз JCB деген ағылшындардың 20 техникасын алып, тап жаңағы біздің тыңдарманымыз айтқандай, алдында күрегі де бар, артында шөткісі де бар. Сол жасалды. Бірақ енді мынанша қар жауғаннан кейін ол барлығы бірден бір күнде бітпейді. Сондықтан біз сол жұмысты атқарып отырмыз. Енді қосымша техниканы алып отырмыз. Егер цифрмен айтатын болсақ, 2.300.000 текше метр қазіргі уақытта қар шығарылды. Өткен жылғы қаңтармен салыстырғанда 1 миллион текше метрге көп. Яғни 200.000 рейс жасалды. 200.000 рейс жасалды. Бірақ дегенмен бүгінгі жинаған қарды боран қайтадан қарды ұрып тастады. Сондықтан салмақ салып жатыр. Оны айту керек. Бірақ оны біз тазалаймыз. Бүгін қазірде борандатып тұр. Қазірдің өзінде қалаға іргелесінде тұрған елді мекендерге жол жабық болып тұр. Аэропортқа баратын жолдың өзін қазір біз тазалап жатырмыз. Мынау қаланың шетінде орналасқан, ары қарай құрылыс жоқ жерде даладан қардың бәрі ұрып қалаға жолдарды жауып, аулаларды толтырып тастады. Бірақ оның бәрін тазалаймыз. Көктемге дейін тазаламасақ қиын болады. Сондықтан біз жұмысты күшейтілген түрде азайтпаймыз жұмысты. Осы боранға байланысты күні кеше төтенше жағдайлар қызметкерлері бірнеше кеңес берді қалада жүріп тұруға қатысты. Көбісі айтады, жаңағы жеке көліктен гөрі
қоғамдық көліктермен жүру керек дейді. Алайда өзіміз білеміз, мысалға қоғамдық көліктер осы қыс басталса болды уақытылы жүрмейді. Көбісі ескірген, әлде қоғамдық көліктер тапшы ма қалада? Қоғамдық көлікті жыл сайын жаңартып отыру керек. Бізде 1000-нан астам 1024 саны қазір көлік бар, автобустар. Бірақ оның 6 автопарк бар. Соның біреуі өзінің міндетін орындамағаннан кейін, қарызға батқаннан кейін ол жабылды. Бірақ сол қалада көлік қозғалысына кедергі болмас үшін біз басқаларға бәріне 6-ны бөліп бердік ол маршруттар. Сондықтан қалаға біз кері әсерін тигізбеуге тырыстық. Біз жүйелі түрде жаңалап тұруымыз қажет. Қазіргі уақытта мына қаланың шеткі аймақтарына бару қиынға соғып тұр. Себебі жолдың бәрін жауып тастады. Қазір мына боран бүгін басылса, біз ол жолдың бәрін қайтадан ашатын боламыз. Енді әрине салмақ болады қыста. Күні кеше вице-министр Юрий Ильин Астанада белгілі бір деңгейде төтенше жағдай режимі жарияланды деп те айтты. Өзіңіз де бір сөзіңізде айтқансыз, бұндай жағдай болатын болса, жұмысқа мысалға қысқарту, жаңағы ол жұмыс уақытын қысқарту бұл бойынша бірақ айтылды, бірақ нақты бір ұсыныстар, тапсырмалар қабылданды. Тапсырмалар болды. Біріншіден, ол жергілікті дәрежеде сондай шешім қабылданды. Не үшін? Азаматтардың қауіпсіздігі үшін. Біріншіден, біздің балабақшалар, мектеп оқушылары, сосын колледж, университеттердің жұмысын уақытша тоқтаттық. Себебі ол біздің балалардың қауіпсіздігі үшін. Сосын жекеменшік мекемелерге, жалпы жұмыс берушілерге жұмыс қысқартуды ұсындық. Себебі қазір қар мүлдем көрініс тоқтап қалды ғой түнде. Сосын жолда жол апаттарды көліктер көрініс қиындағаннан кейін ондай жағдайларда 100-ден астам сондай апат болды. Бірақ бір қуаныштысы адам шығыны болған жоқ. Сонымен бірге мынау қалаға кіреберісшілер жол жабыққа қарамай азаматтар шығып кетті, тыңдамай. Сондықтан біз төтенше жағдайлар департамент қызметкерлерін, ұлттық гвардиянды көмекке шақырдық, жаңа Урал үлкен көліктерін шығардық, төтенше жағдайлар кунг. Сосын біз әскерилердің де көмегіне жүгіндік. Солар 20-30 шақырым қаладан шығып, сол жерде қалған адамдарды құтқарды. Ол 1020 адам құтқарды. Жаңа айтқанымызда 7 әйел адам жүкті, сосын 46 бала, қалған ересек азаматтар. Оның үлкен жұмыс жасады. Соған біз үлкен алғыс білдіреміз біздің қызметкерлерге. Қазіргі уақытта коммуналдық қызметкерлер 3 ауысымды өте үлкен салмақта жұмыс жасап отыр. Олар да енді жұмысын түсіну керек. Отырып бүгін мен қарымды күреп тастады деген болмайды. Оларда адам түсіністікпен қарап отқан азаматтар бар. Бұрыннан бері салыстырмалы түрде көретін азаматтар бар. Сондықтан біз оларға да жұмысын қолдауымыз керек, премия беретін жөнінде айттық. Қазір енді шамалы шыдау керек, оны енді біз бәрін тазалайтын боламыз. Осы орайда бізге хабарласып үлгерген тағы бір тыңдарманымыз бар екен, әуе толқынына қоссақ. Бүгінге қарай үзіліп кеткен сияқты. Тағы бір мәселе, мамандар айтады, мынау қарды мысалға қазір шығарып жатырмыз ғой қаланың сыртына. Ертең мысалға көктемде судың деңгейі көтерілетін болса, бұл қалаға қайта келуі мүмкін дейді. Осыдан мысалға жақында өзіңіз айтқан болатыныз, қаладан жаңағы су жүру арнайы құбырлары мысалға бізде қалада әлі осы проблема. Бұны шешу қауіп бар. Қазір мына қардың көбеюіне байланысты әлі ақпан алды. Сосын наурыз алды. Бізде енді наурызда бірден көктем шыға қоймайды ғой Нұр-Сұлтанда. Сондықтан қыс әлі біткен жоқ. Қыстың бәрі алды. Сондықтан жұмыс көп күтіп тұр. Әсіресе мына жеке секторда біз қарды күшейтілген түрде ары қарай шығарамыз. Тоқтатпаймыз жұмысты. Тоқтатпаймыз. Ал кеше боран соққан бойда біздің полигондарымыз жабылып қалды. Ол жерге біздің КАМАЗдарымыз жете алмай қалды. Сондықтан мынау жақын араға біз уақытша жинадық қарды, оның бәрін ары қарай шығарамыз. Сондықтан оған алаңдаудың қажеті жоқ. Енді бұл су баспайды деп нақты айта аласыз ба? Жоқ, енді қауіп бар. Сол үшін біз жұмыстануымыз қажет. Қосымша техниканы қазір біз мынау матрезервтен сұрадық. Мотопомпалар бар, насостар бар. Қысқа дайындалу керек, көктемге дайындалу керек. Сондықтан біз жазда алған техникамыз қазір көмектесіп отыр. Бірақ мынандай боран болғаннан кейін одан да үлкен салмақ түсіп отыр. Жеке меншік азаматтардың да техникасын алдық. Көктемге жақсы дайындық қажет. Қазір қардың бәрін әсіресе мына жеке сектордан шығарамыз. Мен өткен жолы мынау лесозаводқа бардым. Өндіріс деген жер бұрынғы кирпичный, сосын мынау промышленный интернациональный деген жерлер бар, бұрыннан орналасқан. Агрогородогымыз бар, сосын мынау Үркер, Илинка жақта. Солардың бәрін аралап шықтым. Қар өте көп. Аз деп айтуға болмайды. Оны үлкен жұмыс жұмылдырып, қардың бәрін барынша шығаруымыз қажет. Тағы бір тыңдаушымызды әуе толқынына қоссақ. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, сізді өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Мен атым Айжан Ысқақова болады. Осы Астана қаласының тұрғынымын. Негізі Целиноград қаласының тумасымын. Сондықтан Астана қаласындағы болып жатқан мән-жайлар маған өте ыстық болады. Әсіресе мәселелері. Екіншіден, жеке өзім мәселе бойынша айтатын болсам, мен Боталы 26 ЖК Европейский тұрғын үйде тұрамын. 2 жыл болды. Нақты мекен жайын айта аласыз ба?
біздегі лифттің жұмыс істемеуі 7 ай болды. Сондағы біздің КСК-ның төрағасы және Сарыарқа ауданының әкімі мен әкім орынбасары мені күнде ертең істейміз, қарашада уәдесін берген, желтоқсанда уәдесін берген. Міне қаңтардың өзі де бітті. Сол лифт бізде істемейді. Жаңағы кішкентай лифтімізді қайта сына береді. Қайта жұмысқа барсам да қалып кете беремін мен жұмыстан. Жақсы, түсінікті сіздің айтып отырған сауалыңыз. Бұл мәселе бойынша не айтасыз? Сарыарқа ауданы деп жатыр. Айжан ханым, түсінікті. Сұрағыңыз енді жазып алайық. Қазір адресіңізді жаңа айтқан лифт. Негізі лифт ауыстыру ол жеке үй болғаннан кейін, ол жерде объект кондоминиумы дейді. Модернизация ЖКХ бойынша ауыстыруға болады. Мен енді аудан әкімінен сұрайын, неге ол созғанын. Біз енді көмектесетін боламыз. Қай түрде, қай мезгілде екен аудан әкімі сізге жеткізеді, жазып алдық. Тағы бір тыңдарманымызды қоссақ. Алло, мен сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен қосылма десем, басқа адамды тыңдап жатсыздар. Айтсаңыз енді аты жөніңізді. Аты жөнім міне Карабаева Алтынтас Кужуковна. Менің аты жөнім Карабаева Алтынтас Кужуковна. Біз 13-ші жылдан бері күтіп отырмыз. Инвестиционная строительная компания АСИ, жилой комплекс шығыс. Үйіміз әлі қолға тимейді. Жатыр 100% төлеп қойғанбыз несін. Әлі хабар жоқ, замороженном виде тұр үйіміз. Қашан тиеді бізге үйіміз? Түсінікті. Бұл кісі енді үлескер болып тұр ғой, үлескерлердің проблемасы бар. Біздің енді өзекті мәселелердің бірі. Соның ішінде жаңа көптеген біз жұмыс атқардық. Өткен жылы 10 үйді бітірдік. 10 үйде 2,5 мың азаматтың үлескердің үйін өзіне кілтін табыстадық. Енді биыл 20 үйді көздеп отырмыз аяқтауда. Енді мәселе көп ол жерде. Қордаланып қалған мәселелер. Соның ішіндегі жаңа Алтынай ханымның айтқан шығыс 1-2 комплекс, ол жерде көптеген комплекс бар. Котлеров деген мырза кезінде жаңағы өзіне міндеттелген алған жауапкершілігін, өзіне алған міндетін орындай алмай отыр. Берген уәдесінен шыға алмай отыр, өкінішке орай. Сондықтан осындай азаматтар қиынға тап болып отыр. Біз жоспар бекіттік, ол шығысты да бәрін бітіретін боламыз. Тиісті қаржылық моделін осы уақытқа дейін біз жасадық. Соны жартысын жаңағы Котлеровтың өзі бітіретін болады. Қалған біз елорда құрылыс компаниясымен көмектесіп, сол қазіргі қалған ең өзекті мәселесі сол жаңағы азаматтың үлескерлердің саны 3000-нан астам. Осы мәселені біз шешуіміз керек. Оны біз жол картамыз бар. Ол енді әр үйдің өзінің мерзімі бар. Мен орынбасарым Қайсағалиев Алтынбек Кенесұлы кісілермен талай кездесуді. Мен өзім кездескем, әр үйге барып сол жерде үлескерлермен кездескемін. Негізі түбіне дейін біз аяқсыз қалдырмаймыз, оны жасаймыз. Сондай-ақ өзіңіз бір сөзіңізде мынау Қорғалжын тас жолынан жол айрық салынады және Қабанбай Батыр 8 жолақты болады деген мәселе айтқан болатынсыз. Бұл қазір қалай жүзеге асып жатыр? Біріншіден қазір көлік кептелісі көбеюде. 10 жылдың ішінде қала тұрғындарының саны көбейді. 2008 жылы 605 мың халық болатын болса, қазір 1,200,000 жетті. 2 есеге көбейді 10 жылдың ішінде. Біріншіден ол инфрақұрылымға, жолға деген үлкен салмақ тудырады. Тағы да 200 мың техника болатын болса, қазір 2 еседен асып кетті ол. Тағы тек 10 жыл көлемінде айтып отырмын. Біздің Нұр-Сұлтан қаласына қанша жыл болды? 20 жылдан асып кетті. Сондықтан жолдарды кеңейтуіміз керек, көпірлердің санын көбейтуіміз керек. Жаңа Қабанбай Батыр көшесі, даңғылы, ол енді ар жақта Қосшыда 60 мыңға жуық халық тұрады. Олардың бір шамасы осы Нұр-Сұлтан қаласында жұмыс атқарады. Күнделікті келіп кетеді. Аэропорттан келеді, пригородный бар, басқасы бар. Сосын ана жерде де көптеген үйлер салынып жатыр. Сол 2-ақ жолақты болып тұр қазір Қабанбай. Соны 8 жолақтыға біз кеңейтетін, ол енді президенттің тапсырмасы, үкіметтен жақсы қолдау таптық. Осы біз жұмысты бастап, соны кеңейтуіміз қажет, ол жоспарда бар. Сонымен бірге Есіл өзенінен тағы да қосымша 2 өзен көпір саламыз. Нұра Есіл каналынан тағы да көпір саламыз. Сонда сол жағалаумен Есіл ауданы мен Алматы ауданын қосады. Мәңгілік елдегі кептелісті, сосын Алматы ауданы мен сол жағалауға баратын Есіл ауданына баратын көліктердің санын едәуір азайтатын болады, себебі көпірлер салынғаннан кейін. Сол жоспарымыз бар, оны біз жасаймыз. Бізге хабарласқан тағы бір тыңдарманымыз бар екен, әуе толқынына қоссақ. Алло. Сәлеметсіз бе, сіз тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирде өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Ерсін болады. Алтай мырзаға осындай қатты боран болғанда істеп жатқан жұмыс үшін рахмет айтқым келеді. Көрдім ғой, көзіміз көріп жүр, қандай қатты боран болғанын. Енді менің айтайын деген үйім Үркер шағын ауданында еді. Бізде бірнеше жыл болды канализация бойынша
қатты проблема бар. Дәл мына боранның кесірінен осы көктемде суға батамыз ба деген ой ғой енді. Соған Алтай мырза қатты көңіл бөліп, сол жұмысты тапсырса. Рахмет. Бұл мәселені біз білеміз. Үркер деген Илинка ғой бұрынғы. Ол жерде біз жазы бойы, күзі бойы бардық, халықпен кездестік. Ондай проблема болды. Кәріз жүйесіне қатысты. Кәріз жүйесі бар. Жол жаңағы асфальт төсеу мәселесі бар, жарықтандыру мәселесі бар, емхананың мәселесі бар. Ол жерде қордаланған мәселелер көп. Себебі ол жерде халықтың саны да көбейіп қалды бұрынға қарағанда. Ол жерде құлагер деген бір мердігер бар. 10 жылдан бері сол жұмысты жасаймын деп, бүгін ертең деп жаңағы уәдесін беріп, соны халықтың сенімінен шыға алмай жатыр. Өткен жылы біз оған 2 миллиард 300 миллион қаражат бөліп бердік. Соның тек қана жартысын игерді ол. Қалғанын біз енді басқа жаққа жіберуге мәжбүр болдық, себебі қолынан келмеді. Яғни азамат деген өзіне алған міндетті жасау керек. Соны жасай алмады. Биыл да қатырам деп жүр. Бірақ сол сапасыз жасаса біз сотқа беретінін айттық. Біз оған жауапқа тартатынын айттық. Сондықтан биыл да соны жалғастырамыз, ол мәселе белгілі атқарамыз. Қаланың болашақта көркін келтіретін екі нысан Астана ЛРТ мен және мынау Абу Даби Плаза. Енді көпшіліктің көкейінде сауал, бұл қашан халық игілігіне беріледі дейді. Өте орынды сұрақ. Абу Даби Плаза ол енді қанша қабат болатындығын айтсаңыз. 75 қабат болады. Біріншіден оның қасында Шератон отель ол бітті, ақпан айында ашылады. Сосын үлкен шопинг центр ол аяқталды, ол қазір іске қосылып жатыр. Ал енді негізгі жаңағы Абу Даби Плазаның негізгі ғимараты 75 қабатты. Соны биыл бітіру. Күні кеше біз делегациямен барғанда Абу Дабида мен шейхтармен, соның басшыларымен кездестім. Осы мәселені айттым, себебі биыл бітіру қажет. Соған келістік. Бар күшімізді салып бітіретін болды. Негізгі мәселем сол болды осыларға. Себебі енді көп созылып кетті. Уәде берген уәдеде тұру керек. Сосын біздің істеп жатқан қызметкерлердің осы қаңтар айында жалақысын уақытылы беру керек екенін айттым. Сосын осы жоспарға сәйкес бітіру қажет. Соған келіссөздер жүргізіп, келісіп келдік. Енді ЛРТ мәселесі бойынша да айтып өтсеңіз. ЛРТ мәселесі ол енді өздеріңіз көрдіңіздер, көптеген сынға тап болды. Біз президенттің тапсырмасына сәйкес бюджетін азайттық, едәуір оның талай цифрларын мен айттым, қайталамай қояйын. Бірақ соны аяғына дейін жеткізуіміз қажет. Қазір біз банктермен жұмыстанып жатырмыз. Оны басталған жұмысты аяққа дейін жеткізу керек. Жақында енді үкіметтің кеңейтілген отырысында өзіңіз де баяндама жасадыңыз ғой, бағана үлескерлер деп жатырмыз. Өзіңіз айтсыз, Астанада 48 мың адам бар пәтер кезегінде тұрған деді. Бұлардың мәселесі қалай болып жатыр қазір? Ол да бір өзекті мәселенің бірі, қолжетімді баспана, себебі халық саны көбейіп жатқаннан кейін, әрине қолжетімді баспанаға мұқтаж да бар. Оның ішіндегі жаңа аз қамтылған отбасылар бар, жаңа ата-ананың қамқорлығынсыз қалып қойған балалар бар, жалғыз басты отбасылар бар, жаңа мүгедек баласын тәрбиелеп отқан ата-аналар бар. Сондай енді көмекке мұқтаж азаматтар бар. Бірінші кезекте соларға көмектесуіміз қажет, кезекте тұрған. Сосын жаңа біздің бюджеттік мекемеде істейтін жаңағы медбикелер бар, мұғалімдер бар, жаңағы әскери қызметшілер бар. Олар да енді осы тұрғын үйден үмітті жылдар бойы кезекте тұрған азаматтар бар. Сондықтан елбасымыздың нұрлы жер бағдарламасы бар. Сосын президентіміз мынау қолжетімді бағдарламаға тағы да қосымша жаңағы күш салу керектігін айтты. Біз біріншіден тұрғын үй құрылыс жинақ банкімен жұмысты күшейтіп жатырмыз. Сосын жаңағы бақытты отбасы бағдарламасы бар. Биыл енді едәуір көбейтеміз тұрғын үй құрылысын, әсіресе қолжетімді баспананы біз былтырдан бері осыған дайындық жұмыстарын жасадық. Қазір сол құрылыс жұмыстары көп нысандарда жүріп жатыр. Ол енді бір жылда шешілетін мәселе емес. Сондықтан кезекпен, кезеңмен бәрін бірте-бірте сол мәселені шешеміз. Бізге хабарласқан тағы бір тыңдарман бар екен. Әуе толқынына қоссақ, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Менің атым Бауыржан болады. Мен Астана қаласында жұмыс істеймін, Тұран 75 деген даңғылда. Біз осы жерде 2014-тен бері жұмыс жасаймыз. Осы кәсіпорын орналасқан. Осы жерде бізде автобус жүрмейді вообще. Автобус келеді, Ұлы дала даңғылына бұрылып кетеді, ғарыш сапарына қарай жүрмейді. Бұл жерде 4-5 организация бар да, соған жаяу келеміз 500 метр бір шақырымдай. Астана ЛРТ әкімшілікке бәріне жаздық, бірақ бұл маршрутты жүргізген жоқ вообще. Остановка бар, ЛРТ-ның нелері тұр. Жақсы, рахмет. Жақсы, біз жаңағы біздің тиісті мекемеге жеткіземіз осы мәселеңізді. Сіз мекемеңіздің атын айтсаңыз, сізге сол хабарласып. Тұран 75 деді, мекен жайы. Жақсы, ақылдасып қараймыз. Сондай үкіметтің жаңа кеңейтілген отырысында президенттің тағы бір қадап айтқан мәселесі, әсіресе әкімдердің назарына деді, мына жас резервшілерге
ерекше көңіл аудару керек деді, оларды қолдау керек деді. Бұл мәселе бойынша сіздерде бар ма әкімдікте жас қабылданған резервшілер? Иә, өздеріңіз білесіздер, президент осы өткен жылы осында үлкен жұмысты қолға алу керектігін айтты. Біріншіден 13 мың жас маман сол резервке үміттеніп қатысты, сол үлкен іріктеуден өтті. Сонда соңында жаңағы финалға 300 азамат, жас азамат сол резервке кірді. Мен өзім жеке 20-ның үстінде азамат маған жазылған екен, кездестім. Соның 7-еуін бүгін тағайындадық. Ол аппарат жетекшісінің 2 орынбасары бірден. Сосын жастар саясат басқармасын біз мынау еріктілер, волонтерлар жылы болып жатыр, жастарға көбірек көңіл бөлу керек. Енді Нұр-Сұлтан қаласы жастар қаласы, сондықтан арнайы біз басқарма аштық. Сол жерге бұрын жас отанды басқарған азаматты тағайындадық. Сосын біздің жаңағы мынау мекемелеріміз бар, сол жерге бүгін 7 азаматты кадрлық резервтен алдық. Тағы да 10 азаматқа ұсыныс бердік. Осы вакансияларға қарастырыңыздар, біз сіздерді қолдауға дайынбыз. Себебі біріншіден бұл президентіміздің көздеп отқан мынау мемлекеттік аппаратқа жанашыр, білімді, жігерлі жастарды көбірек тартсақ, әсіресе мынау шешімді жылдам қабылдайтын, шешім қабылдаудан қорықпайтын, біліктілігі бар, тиісті қазіргі заман талабына сай жауап беретін мемлекеттік аппаратты құруымыз қажет деді. Сол бағытта біз міне алғашқы бүгінгі шешім 7 азаматты қабылдадық. Ары қарай да осы себебі ол резерв, ол биыл бітіп қалмайтын резерв, сондықтан резервке дұрыс үлкен назар аударатын боламыз. Алтай Сейдірұлы, біздің эфиріміздің аяқталуына да санаулы уақыт қалған екен. Сөз соңында ойыңызды бір қорытып, тыңдармандарға айтар ұсыныстарыңыз, айтар бір тілектеріңіз болса, айтып өтсеңіз. Біріншіден сізге осы шақырғаныңызға рахмет. Біз тыңдармандармен кері байланыс бұл да бір түрі деп санаймыз радиода, себебі атқарылып жатқан жұмысты жеткізу. Сосын қазіргі уақытта мынау табиғат сынап отыр бізді. Соны жұмыла көтерген жүк жеңілдейді, бірге атқарамыз. Оны біз халық үшін, сіздер үшін күндіз-түні ұйықтамай жұмыс жасап жатыр. Біздің азаматтар, әсіресе коммуналдық мекемелер, соның жұмысын енді дұрыс бағалау керек деп санаймын. Бірақ әрине жұмыс көп. Жұмыс көп, оны біз аянбай атқарамыз. Алтай Сейдірұлы, студиямызға арнайы келіп сұхбат бергеніңізге сізге алғыс білдіреміз, жұмысыңызға табыс тілейміз. Хабар дайындап жүргізген азамат Жомартұлы, ал сізбен бізді байланыстырған әріптесім Ербол Ерсінұлы, әуе толқынында қайта тілдескенше аман сау болыңыздар.